12 жасқа толған балаларға көрсетуге рұқсат берілген. Ассаламу алейкум. Эфирде сүбелі сөз бағдарламасы. Сіздермен бірге Мұхтар Ниязов. Әдебиетті қоғам өмірінің айнасы дейміз. Біз бүгін осы айнаға қарап өз бейнемізді тани аламыз ба? Электронды кітап оқу эстетикалық ләззат сыйлай ма? Жалпы көпшіліктің назарын көркем әдебиетке аудару үшін қандай жұмыстар атқарылуда? Біз осы және басқа да сұрақтарды бүгінгі бағдарламамыздың барысында бірге талқылайтын боламыз. Сонымен таныс болыңыздар. Студиямыздың бүгінгі қонағы белгілі ақын, халықаралық шабыт фестивалінің әдебиет номинациясы бойынша гран-при иегері, әдебиет порталының жетекшісі Бауыржан Қарағызұлы. Бауке, студиямызға қош келдіңіз. Қош болдық. Көңіл күйіңіз қалай? Жақсы, өте жақсы. Қазіргі хал бүкіл әлемнің осы мобильденген тұсына келіп тұрмыз. Енді біздің әдебиетіміз де халыққа жету керек. Көркем әдебиетіміз, тіпті қазақ әдебиеті онсыз да оқылуы төменеді. Мына интернет заманында мүлде төмен түсіп кетпесін деп бір амалдар, әрекеттер жасалып жатыр. Жалпы қазіргі қазақ әдебиетінің интернеттің төрінде өзінің орны қалай? Осы туралы осыдан бастасақ сұрағымызды. Қазір 2000 жылдықтан кейін заман талабы интернетке көшу керек болды. Мысалы, кез келген әрбір саланың бәрі интернетке көшіп жатыр. Интернеттің артықшылығы не? Интернеттің артықшылығы дер кезінде сол уақытта ақпаратты жариялау. Әрине, оның үстінде қазіргі кезде әртүрлі әрбір тараптан келіп жатқан ақпараттардың ағынында әдебиеттің болуы ол өте қажет еді. Себебі өте жеңіл эстрадалық бағытқа жастар мойын бұра бастаған кезде салмақты осы әдебиетті насихаттайтын порталдың ашылуы ол былай қараған кезде көптен күткен бір заң, өмірдің заңы еді. Әдебиет порталының ашылғанына міне қазір 4 жылға жуық уақыт болды. 4 жылдың ішінде біз біраз дүниелер жасадық. Әдебиет порталында қазір 5000-ға тарта автор бар. 5000-нан астам электронды кітап бар. 1000-ға жақын аудио кітаптар бар. Және әрбір автордың жеке парақшалары жеке бір сайт секілді жұмыс істейді. Бұл шараларды осы әдебиет порталын жасаудың өзі мемлекеттік саясат. Былай қараған кезде мемлекеттің 100% қаржысымен, қолдауымен жарық көріп отыр. Заман талабы. Бізде мынадай ұшқар пікір бар да, мысалы қазір нарықтық қатынастарға кетіп қалдық, экономика мынау ғылыми салаларға кетті де әдебиетіміз біраз төмендеп қалды. Мысалы көп адамдар біле бермейді әдебиет порталына үкіметтің қаржысымен жұмыс істеп отырғанын, ол жердегі қанша мамандар сол жерден тұрақты түрде айлық алып отырғанын. Содан кейін мына Жақау Дәуренбеков деген жазушының бір айтқаны бар: тұсауын кескен кітап көп, шауып кеткені шамалы деп. Бізде қазір көп кітаптардың тұсаукесерлері болып жатады, бірақ солардың көрерменге жетуі, бұл мына кітап кезет, мен қателеспесем кітап кезет деген бізде сайттар бар. Жалпы осы әдебиет порталы арқылы осы жаңа шыққан кітаптардың насихаты, олардың халыққа жетуі, байланыстар туралы айтыңызшы. Әдебиет порталында біз бірінші жылдан бастап негізгі, мысалы халықаралық шабыт фестивалін біз әдебиет порталында онлайн түрде, эксперимент түрінде өткіздік. Бұл бұрынғы әкімдіктің өткізетін деңгейінен қарағанда 2 есе көп адам қатысты, және 2 есе эффектісі өте мықты болды. Демек, ол интернеттің заманы, талап солай болып тұрды. Ал қазіргі заманда әдебиеттің қазіргі өте керек кезі, мына интернет өте әдебиетке өте қажет деп есептеймін. Мысалы, әдебиет порталында бір кітап, не ақынның кітабының тұсауы кесілетін болса, ол сол кезде, сол уақытта, сол минутта десек, ол әдебиет порталында жарияланып жатады. Бұл мобильдік тұрғыдан өте жақсы. Кейбір мысалы қалыптасып қалған тарихи, мысалы қазақ әдебиетіне немесе басқа да Жалын журналына, Жұлдыз журналына шығу үшін мысалы көптеген ұзын сонар кезекті күтіп тұратын болса, қазір бірден таланты бар, шынымен әдебиетке өзінің күшті бір күш қуатымен келген жастар бірден әдебиет порталы арқылы танылып кетіп жатады. Мысалы кеше айтатын болсақ, Айбол, Батырхан секілді жаңа есімдер мысалы бірден әдебиет порталы арқылы тез танылады. Бұл да бір құрал деп есептеуге болады бұл жағынан. Қазақ контентінің ішінде кәдімгідей жаңа телевидение сияқты жаңа маусымға бір жаңаша түлеп, жаңаша бағытпен келетін бірден бір
портал осы әдебиет порталы. Осы биылғы жаңа маусымға қандай жобалар ұсынып жатсыздар? Жалпы жұрт біле бермейтін ішке қандай біз жұмыстар жүріп жатыр? Әдебиет порталының бар екенін білеміз де, оның толықтай тыныс-тіршілігінен бейхабар қанша көрермендеріміз бар. Әдебиет порталында 20-дан астам арнайы жобалар бар. Өздеріңіз білесіздер, осы асыл арнасы менің анам, менің әкем деген жобаның жазбаша нұсқасы бізден басталған болатын. Кейін осы арнаның үлкен қолдауымен мен үлкен деңгейге көтеріліп отыр. Ол біздің бір жобамыз. Екінші тағда жобалар, мысалы, арнайы хат жобасы, қысқаша мазмұн жобасы, аударма жобасы, сондай-ақ жыл сайын өтетін Тұманбай Молдағалиевтің онлайн мүшәйрасы, одан кейін Фариза апамызға арналған интернет байқаулары жыл сайын өтіп жатқан. Мысалға, бірінші жылы 300-ге тарта адам өзінің Фариза апаның өлеңдерін оқып, және оған клип жасап, бейнебаян жасап қатысып жатыр. Былай қараған кезде осыған дейін қазнетте, қазақ интернетінде бір ақынның өлеңіне, мысалы, 300-ге тарта өзінің еркімен бейнебаян жасаған ондай дүние болған жоқ. Құбылыс болмаған. Былай қараған кезде қазнетте бейне поэзия, видео поэзия деген ұғым жоқ еді. Оны біз қалыптастырып отырмыз бұл жағынан. Ал енді осы 2007 жылғы жаңа маусымда біз үш ірі жобаны қолға алып отырмыз. Ең бірінші ірі жобамыз, Алла бұйыртса, осы жақын арада жұмысын бастайды. Ол Абай жолын, ел болып Абай жолын оқиық деген жоба. Бұған мыңға тарта адам қатысатын болады, және ол онлайн түрде өтеді. Онлайн түрде әдебиет порталында және осы телеканалдарда қосылады. Былай қараған кезде Қазақстанның түкпір-түкпіріндегі адамдар онлайн түрде шығып, Абай жолын бірінен соң бірі кезек-кезек оқитын болады. Былай қараған кезде бұл үлкен ұлттық жобаға айналады деген ойдамыз. Бұны мүмкін біздің үлкен ел басшыларымыз бастап береді деген жоспарымыз бар. Ал екінші жобамыз біздің мен ақынмын деген жоба. Онда мен жаңағы қазір әлі жұмысын бастаған жоқ, бірақ ашып айтпай қояйын, бірақ негізі жас ақындарды, талантты ақындарды қолдау мақсатында құрылып отыр. Одан кейінгі үшінші жобамыз Қазақстан халқының ертегілері. Қазақстанды мекендеген 130-дан астам ұлт өкілдері бізде мекен етеді, солардың ертегілерін аудио нұсқасын жасаймыз. Және әдебиет порталында соның толық базасын жасаймыз. Бұл дегеніміз, неге бұл жұмыс жасап жатырмыз? Біріншіден, қазақ халқының, Қазақстанды мекен ететін әрбір ұлт этностарының бір-біріне деген құрметін арттыру. Екінші, бізде көз көрмейтін көп адамдар бар, мысалы. Көз көрмейтін зағип жандар бар. Зағип жандарға арналған кітапханаларға, мысалы, аудио кітаптар, аудио нұсқада жасалған әдебиет нұсқалары жетіспейді. Осы кемшілікті толтыру мақсатында бұл жобаны қолға алып отырмыз. Бұл кем дегенде біз мыңға тарта ертегінің аудио нұсқасын жасаймыз. Осындай үш ірі жобаны қолға алып отырмыз. Сонымен қатар әртүрлі айдарлар бар. Мысалы, бір қаламгердің бір күні. Мысалы, қаламгер таңертеңнен тұрып кешке дейін не жасайды? Шығармашылық лабораториясына үңілу, ол қандай бағытта жазып жүр, кімдермен араласып жүр деген деңгейде жасалады. Сол секілді бесеудің ойы деген сияқты айта берсек көп, әдебиет порталына кіріп, оны ақтарып қарап көру керек. Мультимедия бар, мысалға аудио поэзия деген дүниені жасап жатырмыз. Бізде мысалы интернетте аудио өлеңдердің, қазақ поэзиясының аудио нұсқаларын таба алмаймыз. Бұл қазіргі жағдайда біз бұл бір кемшілікті де орын толтырып отырмыз. Әрине, бұл тек қана әдебиет порталы жасап жатқан жоқ, өзіңіз бағана айтып өткендей, өте бір жақсы жобалардың бірі кітап кезет қанаттасып, солармен бір жағынан бәсекелесіп, бәсеке болған жерде жаңағы жақсы өнім болады ғой. Сондай дүниемен алға жұмыс жасап жатырмыз. Ай кітап болса, ол кітап кезет болса, ол тұрақты бір жоба болатын болса, әдебиет порталы күнделікті әдебиет процесін күн сайын оқырмандарға жеткізіп отырған жоба. Мысалға, бір күннің ішінде біз өткендегі қызық үшін есептеп көрдік, бір күнде 100 бетке тарта материал жариялайды екенбіз. Демек, бір күнде бір кітап шығарып отырмыз. Біздің шағын ұжым бір кітаптың жүгін арқалап отыр. 30 күнде 30 кітап шығарамыз. Былай есептеп қарасақ, әрине бізде тек қана кішкентай ұжым ғана емес, біз еліміздегі барлық әдебиетшілермен өте тығыз байланыста жұмыс жасаймыз. Әр облыста бір-бір адамдар бар. Және әдебиетке деген өзінің нақты орны бар, өзінің көзқарасы бар адамдарды біз әдебиет порталына тартып отырмыз. Жалпы әдебиет дегеннің өзі, ол әдеп, ой әдебі, сөз әдебі, адамның болмысының әдебі, іс-қимыл әрекетінің әдебі болғандықтан тек қана әдемі, әдеп
жақсылыққа үндейтін үлкен бір түбір әдеп қойынды. Түбір әдеп қойынды. Үндейтін бір үлкен бір сала. Бауыржан мырза, жаңа өзіңіз айтып қалдыңыз, елімізде бірнеше 130-тан астам ұлттың өкілдері тұрады деп. Енді ұлт бар жерде әдебиет бар міндетті түрде. Біз енді мынау әдебиет порталы қазақ әдебиетінің көлемін қамтығанмен сол ұлттардың өзіне тән жаңа әдеби шығармаларына бір кеңістік бар ма? Біз неше тілде шығамыз басқа олардың? Әдебиет порталы мұқа, әдебиет порталымыз үш тілде қазір. Ағылшын тілінде және орыс тілінде, қазақ тілінде қызмет көрсетеді. Бізде арнайы осы еліміздегі этнос өкілдеріне арналған әдеби апталықтар өтіп тұрады. Мысалы, бір апталық түрік әдебиетіне арналса, екінші апталық орыс әдебиетіне арналады, үшінші апталық жаңағы украин әдебиетіне арналады деген секілді. Сондай жобаларымыз бар. Және де осы біздің қазақ топырағында көктеп өсіп шыққан небір мықты жазушылар бар мысалы. Оның ұлты ұйғыр болуы мүмкін, немесе орыс болуы мүмкін. Бірақ негізінде түбінде қарайтын болсақ, дін бүкіл халыққа ортақ құндылық болатын болса, әдебиеттен былай қарасаң, шекара жоқ қой. Шекара жоқ, барлық адамзатқа ортақ құндылық. Әрбір деген жаңа тілдің айырмашылығы немесе бір ойлау жүйесінің, дүниетанымының ғана бір айырмашылықтары болмаса, негізгі түпкі мақсаты адамның жаңағы ішкі эстетикалық талғамын сөз арқылы шығару ғой енді. Сол жағынан жұмыс жасап жатырмыз. Әр ел осы саланы өзінше дамытып жолға қойып жатыр. Мен білем, басқа мемлекеттерде де осы рухани әдеби салаға арналған порталдар бар. Сіздердің осы басқа мемлекеттермен деген порталдармен бір байланыс бар ма, ішкі әлде бір қандай да бір жобалар бар ма? Бізде Өзбекстанда осы біздің әдебиет порталы секілді бізден кейін оларды қарап жасаған болу керек. Сондай портал құрастырыпты. Олар бірден бізге шығып, бізде де сіздер секілді портал жасап жатырмыз. Бізге қандай көмектеріңіз бар, ұсыныстарыңыз бар деп, біз өзара меморандум жасап. Біз негізі ерте бастадық, біз. Біз Орта Азияда тұңғыш рет бастадық. Біз бізден кейін жа өзбектер, қазір қырғыздар хабарласып жатады. Түркмендер жасап жатыр. Өткенде мысалы Түркиядағы түрк әлемінің жас қаламгерлерінің форумына барған кезде, сол кезде біз түркі әлемі деген рубрика ашатын болып жатырмыз әдебиет порталына. Бүкіл түркі тілдес халықтардың жаңағы әдебиетін насихаттайтын бөлім болады бізде. Енді осы түркі әлемі қаламгерлерінің форумына қатысты, мен қателеспесем, 28 елден 56 қаламгер, үлкен, бұл үлкен күш, үлкен қуат. Үлкен дүние, иә. Иә, бұл біздің әр елдің өзінің президенттер жолыққаннан кейінгі бір сол деңгейдегі бір руханият адамдарының бас қосуы десек болады. Қандай нәтижемен, қандай көңіл күймен қайттыңыздар? Алдағы қандай жоспарларыңыз? Өте керемет. Бұл былай қараған кезде, неше адам барды біздің елде? Бұл былай қараған кезде түркі елдерінің ішінде тұңғыш рет жасалып отырған дүние. Тұңғыш рет дейтінмен жастарға арналған тұңғыш үлкен жоба болды. Жаңа өзің айтып отырғандай, 28 елден 56-дан астам жас қаламгерлер қатысты. Бұның түпкі мақсаты түркі тілдес халықтардың ішіндегі жастардың басын бір-бірімен біріктіру, бір-біріне шығармашылық байланыс орнату. Мысалы, мен түріктің бірнеше ақынның өлең, жас ақындардың өлеңін аудардым. Менің өлеңдерім түріктер, жаңағы чубаштар, немесе қырғыз тіліне аударылды сіздің кітабыңыз. Қырғыз тіліне, иә, чубаштар, балқарлар, жаңағы якуттар аударып жатыр. Бұл бір жағынан байланысты, тығыз байланысуды жолға қойып отырған жоба. Ал бұдан біздің күтетініміз қандай? Бұл жоба, жаңағы өзіңізге сөзімнің алдында айтып өттім, біз сол жаққа барған кезде сол әдебиет порталынан түркі әлемінің рубрикасын айдарына ашу үшін сол жобамен таныстыра бардық. Қазақстаннан қазақтың белгілі талантты ақыны Ұларбек Нұрғалым ұлы екеуміз ақындардан бардық, және бір сыншы, бір жазушы жігіт бірге барды. Бізбен төрт адам бардық. Сондағы біз қазақ енді қай жерде де өзімізді бір бәрінен бір артық сезініп жүреміз ғой. Бірақ сол ортада қазаққа деген жалпы түркі тілдес халықтардың ішіндегі бір ерекше ықыласын, құрметін байқадық біз. Одан кейін жаңағы сол жердегі әрбір келген жас ақыннан өзіңе бір жақындық сезініп тұрасың. Түбің бір түркінің қара шаңырағы өшер ғой. Түркінің қара шаңырағы, о, ата жұрттан келген ақындар дейді бізді. Сондағы жаңағы ақындардың өлеңдерін басында түсінбедік, екінші күні біз түсіне бастадық бірден. Демек, біздің түпкі тіліміз, бір генімізде бір ар жағымыздан есімізге түскендей болып тұрды да, сезінесің, өте жақын тартасың адамдарды. Сол форумның аясында қарар қабылданды. Қарарда бүкіл түркі елдерінің жас қаламгерлері жыл сайын Стамбулда
кездесіп отыратын болды. Келесі жылдар басқа елдерде кездесетін болды. Бұдан кейін жаңағы ортақ түркі жас қаламгерлерінің антологиясын шығару деген секілді көптеген жоспарлар жасалды өздігінен. Байқараған кезде өте бір ерекше дүние болды. Жалпы сіздің буынға тән үлкен бір жетістік дейміз ба, қазақ поэзиясына бір интеллигенциялық поэзияны алып келдіңіздер, сол буын бір леп болып келді. Жалпы қазақ ақын халық деп айтамыз, осы түйегенмен қазақтың төрт ауыз өлең айтпайтын жоқ, қара өлеңдер қанша ғасырлап жадында жаттап келген халық, бір сәтте сол бір интеллектуалдық поэзияны бір қабылдай алмаған тұстары болды. Ендігі осы екі бағана айттық қой, енді өліара кезең деп. Осы бір изімдердің ауысқан кезі, бір поэзияның да басқа арнаға кішкене бұрылған кезі, болашақта осы бағытқа өтеміз бе? Осы интеллектуалды поэзия, қарапайым поэзия деп шартты түрде бөліп жатады ғой. Осы туралы айтып өтсеңіз. Мен бұған келіспеймін. Мынадай нәрсе. Поэзия қай кезде де интеллектуалды болған дүние. Жалпы тарихтан қарайтын болсақ. Мысалы, жыраулардың жырларын қалай сіз модерндік поэзия деп атамайсыз? Дәл сол кезде модерндік, модерндік дегенге тоқталайықшы. Осы модерн жұрттың бірі айтады постмодерн, модерн дейміз. Былай ғылыми атауы дұрыс та, бұл шынымен қазақ бұрыннан білетін нәрсе, тек ғылыми сипаты ғана өзгерген нәрсе болды. Өзгерген дүние. Мысалы, біздің буынның артықшылығы неде? Біздің буын әр біреуі өзінше сөйлеп келді. Өзінше өзінің ойын өзінің ұстанымдарымен келді. Өз үнімен келді. Өз үнімен келді. Бұл жерде жоқтан бар жасаған жоқ. Әрине, әр біреуінің өлеңдерінде түпкі қазақтың фольклоры, түпкі әдебиеті, түпкі дүниетанымы жатты. Бірақ дүниеге деген көзқарасын өзінше сезінді, өзінше қарады, әлем әдебиетін оқыды, жан-жаққа қарады. Бұл былай қараған кезде ешқандай бір бұзып жару емес, бұл баяғыдан бар дүние. Әрбір деңгейін кезінде жұмекендерде жазып кеткен дүние, ғафуларда жазып кеткен дүние, қасымдарда мағжандарда жазып кеткен. Солардың жазған сол орта мысалы, Абайдың заманында, Абайдың заманында Абайды постмодернист деп атар еді. Бірақ енді Абай ғой енді. Ол оның бір қиындығы жоқ қой. Ол басқаша жеткізіп айтты. Жа, өзіңіз айтқан ғафу болсын, Мағжанның поэзиясында да бұл кездеседі. Тіпті постмодернист сипаттар, мынау Жүсіпбек Аймауытовтардың да шығармаларында кездеседі. Бірақ солардың артықшылығы сол орта соны тосырқаған жоқ мысалы. Е, мысалы Жұмекенді ауырлау көрді, бірақ бүкіл қазақ жабылып оқыды. Қазіргі бір неге жатсыну бізде бар? Осы нәрсені біз мүмкін біз сол Еуропадан алған күйінше беріп жатқан жоқпыз ба? Қазақландырып үлгермей жатырмыз ба? Осы нәрселерден бір ондай дүние дегенде әрине бар. Мысалы сол бір сондай дүниені жазып, аударма секілді жазып жүрген олар ақын емес қой. Әдебиет өмірдің айнасы дейді. Айна қарап адам өзінің толық болмысын білмесе де сол сұлбасын байқайды. Қазіргі біз жан дүниесін сұлбасын. Біз әдебиетке қарап қазір өзіміздің сол сұлбамызды көре аламыз ба? Көре аламыз. Өз заманымыздың әдебиеті жасалып жатыр ма? Жасалып жатыр. Жасалып жатыр. Елбасымыздың соңғы мақаласы шықты. Рухани жаңғыруға байланысты ұлттық кодымызды қазір мен білуімше бұл жүк негізінен әдебиет порталына түсетін бір үлкен салмақ сияқты алдағы уақытта. Осы жаңағы ұлттық код рухани жаңғыруға қатысты да қандай да бір жобалар қолға алына ма алдағы уақытта? Алдағы уақытта алынады. Алдағы уақытта бір үлкен әдеби жоба жасалынады. Мен оны қазір бірден ашып айтпай қояйын. Бірақ белгілі бір деңгейде ұлттық деңгейде бір үлкен әдеби конкурстар болады, әдеби байқаулар болады. Және қазақ әдебиетінің 100 қаламгерін шет тілдеге аударып жатыр. 6 тілге осы рухани жаңғыру бойынша. Оларды да біз күн сайын хабарын беріп, жариялап, талдап, насихаттап отырамыз. Ол жұмыс басталып кетті. Алдағы уақытта көресіздер. Өке, істеріңізге сәттілік тілейміз. Біздің бағдарламамызға арнайы сұхбат берген үшін үлкен алғыс айтамыз. Әдебиет порталы алдағы уақытта әлем таныған үлкен порталға айналып, сол арқылы біздің халықтың жан дүниесін тануына тілекшіміз. Алла істеріңізге сәттілік берсін. Рахмет сізге де, Мұхан. Біздің бағдарламамыз бүгін осы жерден тәмам. Ел мен жұрт аман, ойымыз орамды, сөзіміз сүбелі болсын.